Ulamalar айтады, намаздың соншалықты сауабы да салмақты екенін мынадан білуге болады дейді. Көп деген құлшылығымыз Пайғамбар алейхиссалам жерде жүрген кезде уақи болды. Зекет болсын, қажылық болсын, ораза болсын. Намаз құлшылығы ғана Пайғамбар алейхиссалам Исра кешінде Миғражға көтерілгенде сол жақта уақи болды. Жеті қабат аспаннан Расулларға өтіп кетті. Сидратул Мунтахаға кетті Расулла. Намаз сол жақтан алып келді Расулла. Мына уақытысында сондай бір діннің дұшпандарының ойлап тапқан сөздері әлі күнге шейін халық арасында келе жатқан сөз бар. Кім барып кеп сол жаққа? Барып көріп келгенде айтасыңдар ғой дейтіндер бар әлі. Ашық айтамыз, барып көріп келгендер бар екен. Кім? Пайғамбар алейхиссалам барып көріп келгенін айтты. Құранда Исра сүресі бар. Миғраж кешінде Расулла Исра кешінде Миғражға көтерілді сол аятта. Бәрін Алла Тағала хабарын берді. Сол жақта басында неше мезгіл намаз парыз болды? 50 мезгіл. Мұса алейхиссалам Пайғамбар алейхиссаламға Алладан жалбарынып сұраңыз, Алланың мейірімінің шегі жоқ. Кішкене азайтсын десін. Өткені менің үмбетіме де осындай нелер ауыр болған. Айтыңыз, азайтады Алла субханаһу ва тааля деп Пайғамбар алейхиссалам Мұса пайғамбардың сөзін жерге тастамай Алла субханаһу ва тааляға бірнеше мәрте жалбарыну арқылы оның несі азайды, саны азайды. Сөйтіп нешеге түсті? Бесеуге түсті. Және азайтыңыз деген кезде Пайғамбар алейхиссалам жоқ енді ұяламын деді. Одан ары қарай және сұрауға мен ұялып тұрмын. Алла субханаһу ва тааля айтты, мен оның санын азайтсам да сауабын азайтқан жоқпын деді. Біліңдер, сол 50 мезгіл намазының сауабын ала бересіңдер деді. Алланың мейірімінің, Алланың жомарттығының шегі жоқ бауырлар. Алла тағаланың карим деген сипаты бар. Абдул карим деп балаларымыздың есімін қойып жатырмыз. Яғни каримнің құлы. Карим деген сөз жомарт деген сөз. Біз сол жомарт болған Алланың құлы боламыз баршамыз. Сол жомарт Алла субханаһу ва тааля санын 5 мезгілге азайтып берсе де, бірақ сауабын қандай намазға жазып береді екен? 50 мезгіл. Мен қазір құптан намаз өзіңіз жалғыз оқысаңыз, 10 құптан намаз оқыт деген сауап жазылады. Оны жамағатпен оқысаң, 270 құптан намаз оқыдық бүгін иншалла қабыл болсын. Көрдіңіз ба? Жамағатпен оқудың соншалықты бізге ертең ақыретте керек бауырлар. Намазға асығайық жамағатқа. 27 есе артық болатындығын айтты Расулла алейхиссалам. Бауырлар, міне намазды содан-ақ білуге болады деді. Бұл намаз сол жеті қабат аспанда ар жағында Расулла уахи сөз жақта болды. Сол намазды Пайғамбар алейхиссалам біздерге алып келіп соны жеткізді. Бұл Алланың парызы. Осы парызды орындауда өте ықтият болуымыз керек екен. Мына намаз осының тәпсірінде ғұламалар айтқан, демек жай ғана намаз емес мынау жерде. Намазды кәдімгідей беріліп шынайы оқымайынша намаз қиын болады, қабыл болады дейді. Өйткені біздер дүние мәселесінде өзіңіздің мансабыңыздың жоғарылауы үшін немесе мынау тендер деген қаз бар, сонымен айналысып жүрген азаматтар сол тендерге құжаттарды жинаған кезде ішінде кішкентай бір нәрсесі дұрыс болмай қалса қабылданбайды. Сол үшін ықыласпен бүткіл нәрсені өте ұқыптылықпен соның бәрін жинайды солар. Бәрін неше мәрте қадағалайды, қайта қайта соны мән беріп зерттеп ең соңында тәуекел деп барып құжаттарын өткізеді сол бауырларымыз. Одан кейін барып олар өздерінің мақсатына қол жеткізеді. Дәл сол секілді әрқайсымыз намазымызды өте ұқыптылықпен, қалай болса солай емес, ұқыптылықпен, е Алла менің кетті өзің қабыл ет деп осындай мен жіберсек иншалла Алла тағала солар айтты, құтылған қауымдар солар дейді. Әл Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.